Астана жұртын ақпанның аязы әбден әлекке салды. Бұрқасын буып тастаған соң кей адамдар көліктерін көшеге қалдырып кетуге мәжбүр болған. Бірақ қатты аяздан темір тұлпарлары қатып, ертесі от алмай қалған. Ал көлік қыздыруды кәсіп көзіне айналдырғандар бұл күні бағаны да аспандатып жүрді. Қызметтеріне кемі 15 мың теңге сұрайды. Ал қалтасында мұндай қарызы жоқтар қара суықта қара жаяу қалған. Осыны ескеріп арнайы мамандардан кеңес алуды ұйғардық. Әріптесім Дастан Сейілханұлы аязды күні көлік от алмай қалған жағдайда не істеу керектігін біліп келді. Сақырлаған сарайаз Мәдина Әбдуованды әуре сарсанға салған. Кеше жұмыс күні біткен соң көлігін оталдыруға шыққан екен. Бірақ қатты аяздан темір тұлпары қатып қалған. Қырсық қылғанда көмек көрсетер жанда бірден табыла қоймапты. Көлігімді ұзақ оталдыра алмай тұрдым. Сол кезде маңайдан бірнеше жас жігіт өтті. Олардан көмек сұрап едім, сөзіме құлақ аспады. Арада бірнеше уақыт өткенде ғана бір қарт кісі келіп жағдайымды сұрады. Қанша тырысқанымен ол кісі де көлігімді оталдыра алмады. Амалым құрған соң көлікті осында қалдырып кеттім. Ақпанның аязында Мәдинасында астындағы көлігінен айырылған жандар көп Астанада. Мұны білетін пысықайлар қызмет құнын да бірақ күнде өздіріп жіберген. Олар бір көлікті қыздырып беру үшін кемі 15 мың теңге сұрайды. Темір тұлпарларды жібітетін құрылғылар қымбат болған соң құнды да өсіруге мәжбүрміз дейді олар. Қалада мұндай қызмет түрі 10-15 мың теңге тұрады. Одан да көп сұрайтындары бар. Өйткені көлікті қыздыратын құрылғылар қымбат. Бірақ меніңше адамдарға қиын кезде көмектесу керек. Сондықтан мен көлікті жібітіп беру үшін 5-7 мың теңге аламын. Қалтасында мұндай қаражаты жоқтар қаншама. Үскірік аяз әлекке салған соң амалсыз көліктерін көшеге тастап кетуге тура келеді. Көлік қыздыратындар ондай жағдайға тап болмас үшін құнды кеңеске құлақ түрген абзал дейді. Масла поменять вовремя. Көліктің майын уақытылы ауыстырып тұру керек. Аккумулятордың күшін тексеру қажет. Қысқа қалай қамдансақ, көлікті де солай баптаған дұрыс. Көп адам аяз түспей тұрып біраз шығындалатын шығар. Есесіне қысты күні қамсыз жүреді. Олай етпеген жағдайда шығынға белшесінен батуы мүмкін. Мамандар суық күнде көлікті жиі оталдырып, қыздырып тұрған дұрыс дейді. Сол кезде қатпайды. Яки аккумуляторын жылы орынға қою керек. Болмаса киізбен орап тастаған дұрыс. Өйткені биыл теріскейде қыз қытымыр мінез танытып тұр. Ауа райын болжаушылар мұндай суық әлі біраз күн сақталатынын айтады. Сондықтан оқта текте опық жеп қалмау үшін алдын ала қамданған жөн. Дастан Сейілханұлы, Асхат Ниязов, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24, Астана.